Сонымен команда мүшелерінде анықтап алдық. Өзара келісім бойынша ұлдар бірінші, ал қыздар екінші қабатта тұратын болып шешілді. Ал кеш түсе, ауылымыздың жаңа тұрғындары осы үйдің ауласына шығып, өзара әңгіме дүкен құрады. Ертең бірінші таңды бірге атырамыз. Енді бүгін көп нәрсе болды, аз ғана уақыт болса да, енді көрермендерімізге, бірақ біз бір-біріміз жақсы танығанмен көрермендерге сонда да тағы бір рет таныстырып кеткен жақсы шығар. Қазақ эстрадасының бейнеклипінде революция жасап, Спайдерменнің образына еніп үлгерген Ақылбек Джиминей бізбен бірге. Маған арман үнсіз қалған деп пессимистік ойлардан бастаса да, арманы үнсіз қалған жоқ. Бейбіт қорған. Ол қыз бір рет қоңырау шалсаң Анталияда демалып жүреді, бір рет қоңырау шалсаң Дубайда жүреді. Бүгін Үмбетәлі ауылында Динара Қырықбаева. Келді де жарқ кетті. Арнау тобындағы Салтанат Бакаева. Ол жігітке Нағима Есқалиева апамыз Қапқарашқа деген ат берді, бірақ оның бала күнгі лақабаты Будулай. Нұржан Керменбаев. Қазақстандағы бірінші суперстар байқауынан бірінші болған. Алғашқы деген ұғымын тұлмайды. Алмас Кішкенбаев. Қарақат Әбілдина Астанадан ән мектебін ашса, ол қыз Алматыдан би мектебін ашты. Айгерім Қалаубаева. Даус Интернешнл тобының экс-әншісі қазір жеке орындаушы ретінде танылып жүрген Асыл Бедірехан. Сонымен көрермендер де өздеріңізде бір-бірлеріңізбен жақынырақ таныстыңыздар деп ойлаймыз. Енді жалпы баршаңа бір сұрақ. Жалпы үй ұнады ма? Үй қалай? Біздің Алмас екеуміздің жататын комнатамыз ұнады. Самы ғана прохладный деді, сояқ прохладный жерде айтып тап болып сонысы жақсы болды. Ең бастысы, мен өз басым ойлаған болатынмын. Ауылға келген кезде қазір не болмаса бір жер кепеде тұрамыз, не болмаса арнайы осы жобаға байланысты бір салынған жердің астында ма, не болмаса бір шатырдың жайған астында ма тұратын шығармыз деп ойлағанмын. Үйді көрген кезінде шынымды айтам, өте қуандым. Енді қиял деген шексіз қалмас, сондықтан да әркімнің ойында әртүрлі қиялдар. Түсінемін. Динара, сендердің сонда бөлмелеріңіз ыстық па, қалай? Біздікі өте ыстық, бірақтан енді екі қабат. Менің ойымша ауылда ондай үй енді болатын шығар, болмайтын шығар, енді білмеймін. Біздің үй керемет. Маған ұнағаны Салтанат екеуміз кроватьта жатамыз. Не деген бақыт. Жерде емес. Ұйқы деген мәселе осы біздің жобаның басты тақырыбы болатын сияқты. Өйткені енді бәріміз түске дейін ұйықтайтын әдетіміз бар, бірақ енді ауылда ондай нәрсе болмайды. Таңғы сағат 4-те, 5-те оянуға тұра келеді. Бұған дайынсыңдар ма? Жоқ, біз дайынбыз. Мен өз басым дайынмын енді ұйқыдан тұрып. Салтанат. Мен үшін сағат 4-те тұру деген кішкене қиындау. Өйткені мен уақытта ұйықтаймын. Бірақ мен енді тұрсам. Асыл. Тұрамыз әрине. Команда, Асыл. Тұру керек. Команда жалпы подвай деп бит 4-те тұрады деп ойлаймын. Нағыз команда. Айтып болсын. Байқадыңдар ғой. Айта беріңіздер. Әрине тұрамыз. Тұру керек еткені. 3-те. Жігіттер, қыздар, былай істейікші. Екі командаға бөліндік, иә? Қарап отырсам, мына жерде Ақылбек
команда басшысы ретінде барлықтың аты сөйлеп отыр. Мүмкін расында командамызға ат қоярым. Біздің бейбітте қалып отқан жоқ, есе жоқ. Жігіттер, қыздар, мүмкін бірінші команда, екінші команда дегенше командаларымызға ат қояйық. Командамыздың басшысын сайлайық. Ертең бір нәрсе болып қалса, басшысы жауап берсін. Сөйтеміз бе? Әлде өйтпейміз бе? Сөйтеміз. Неге Ақылбек болсын? Неге алмас емес? Шау, мен Ақылбек болғанына мен мысалға шыннан де көнемін, себебі Ақылбекке өз басым сенемін. Және де Ақылбектің біз менің команда, енді бір командадамыз ғой, сол себептен Ақылбек бізбен бірге болғанына қуаныштымын. Жас үйрететін менің өз басым Ақылбектен алатын көптеген сабақтарым бар. Сол сабақтарды алу мақсатында Ақылбек Жеменейді команданың капитаны қып сайлаймыз. Бізде көп ойланатын іштеңес жоқ. Мен ойлайым, Айгерімді Динарада мен қосылады. Біріншіден бейбіттің жол үлкен. Біздің ағамыз болып келеді. Сондықтан әрине... Когда мужчина говорит, женщина молчит, деп айтпайды. Сондықтан әйелдер жай ғана басын түсіріп отырады, еркек болды болма. Сондықтан... Сонымен, негізінде енді әйел адам демекші, бұл жердегі біздің командамыздың хабрайс деп кішкене бір несін айтшы берек, бір үлкен плюс жақтарын. Енді біз айтады ғой, мақтанғанша оны іспен дәлелдеген дұрыс деп. Енді мен бірақ жігіттерге, қыздарға шын ниетіммен, шын көңілімізбен бір-бірімізге сенеміз. Ертең бұйырса алға қарай ұмтылып, қазақтың қандай болу керек деген оның ішіндегі ауылды. Енді ауыл деген ол не ол? Мысалға ол бүгін ауылды қиын болуы мүмкін, бірақ та біз ауылдан да бөлек бір қиындық жерге түсіп қалғанның өзінде не істейміз сондай кезде деген сияқты ситуациядан шығу амалын ойлаймыз. Сондықтан қыздардың да қолында тұрған көп жаңағы жауапкершіліктер бар. Оны біздің қыздар енді өлтіреді деп ойлаймыз болашақ. Ертеңгі тапсырма сендерге былай болсын онда. Ертең әр команда өзінің тобын қалай атайды және неліктен солай атайды. Болады ғой, бір осындай мақсатпен деген сияқты. Соны түсіндіресіңдер, ол бір. Екіншіден, біздің жоба барысында қыздарға және ұлдарға тапсырма бөлек-бөлек беріліп отырады. Өздеріңе жақсы белгілі, кейбір шаруаларды қыздар атқара алмайды, ал кейбір шаруалар жігіттердің қолынан келмей жатады. Сондықтан ертең жігіттерге берілетін тапсырма шөп ору. Түрлеріміз бұл кетті ғой. Одан кейін оны сатып ақшасын өзіміз аламыз, да? Микрофонды бер қарай. Қалай? Қолымен оралу керек өді болам ба деймін бе? Енді кім қалай орса өзі біледі, бірақ біз шалғы береміз. Шалғы? А орақ бір? Және белгілі жер береміз, орақ. Орақ, кетпен не керек? Қолмен болса қолмен, орақпен болса орақпен деген сияқты. Кім осыған дейін осы сөйлеп орып, бір өзін маманмын деп ойлайды, осыған дейін істеп көрдіңдер ме? Кім араласып көрді бұл жұмысқа? Бірақ ойлаймыз, енді ертең аласа қолымыздан келеді. Ертең премьера. Мен істеп көргенмін. Мынандай шалғымен де орақпен. Қанша жыл бұрын соңғы рет? Ой, бала кезімізде ауылда, егіндерде. Мен де бір рет былай орған есімде негізі. Бала кезде. Бірақ қазір ұмытып қалдым да, бірақ оны еске түсетін жерде ойлап отырмын. Алмас. Алмас, комментарийсіз. Бес комментарий. Көрмегенмін. Онда ертең көреміз. Онда Алмасқа ертең мынау орақ деп түсіндіретін сияқтымыз ғой. Жоқ, жалпы орақ пен шалғын не екенін білемін. Енді теледидардан болсын, жалпы өзім қолыма ұстап көрмегенмін, бірақ дегенмен қалай жұмыс жасау керек екенін білемін. Түсінікті. Ертең біздің қыздар ерте оянады, өте ерте оянады. Өйткені бұл ауылда сиырды өріске ертерек айдайды екен. Ертең сиыр сауасыңдар. Қалай қарайсыңдар, кім сиыр сауалады, кім сиыр сауалмайды? Әлде сауып көргендер бар ма арамызда? Сыртта көргенім бар, сиырды қалай сауатын. Бірақ өзім сауған емеспін. Салтанат. Мен сиыр сауалмаймын, бірақ онда тұрған қиындығы жоқ деп ойлаймын. Че там сложно? Ертең көреміз. Динара. Мен көргенмін, бірақ сауалмаймын. Мен ертең дебетім болады. Динара, тырнақ кететін шығар Динара деп ойлап отырмын. Тырнақпен екі аптаға қоштасамыз. Мен жалпы сауалмаймын, бірақ әйел баласының қолынан келмейтін дүние жоқ деп есептеймін, сондықтан барлығымыз тырысып бағамыз.
Команда үшін. Алға, қыздар. Енді Маржан қарап отырсам, бәрі біз сау алмаймын, мен сау алмаймын деп отыр да, мына жерде нәзік болып, ертең көреміз, мүмкін енді шелекті ала салып кететін жоқ. Көрер ме? Сүт өлшесіндер ме? Әрине, сүт өлшенеді, уақыт та өлшенеді. Барлық нәрсе белгілі мерзімге беріледі, сондықтан. Біздің әділ қазылар алқасында біздің адамдарымыз емес, осы ауылдағы қарапайым ата-әжелеріміз, апаларымыз болады, сондықтан. Мен ойымша, біз біздің номеріміз бірінші, біз бірінші боламыз. Біздің командамыз. Өте керемет, сондықтан біз біріншіміз. Екінші команданың бұл командаға айтар бір несі бар шығар енді, өзінің ойы, әңгімесі. Менің ойымша, санда тұрған ештеңе жоқ. Да, человек предполагает, Бог располагает, поэтому мы все можем предполагать, да? Қазақша. Бәріміз ойлаймыз. Сондықтан ондай қатты сөздерді айтпай қояйық. Айтамыз. Жарайды, айтыңыздар, көрерміз сонда. Уақыт көрсетер жатар. Енді дұрыс айтып отырсыз ғой. Енді ұрыспай қояйық деген. Сөзбен емес, іспен дәлелдейік бір-бірімізді ең алдымен. Мәтчириш, расында бұл сөздер сіздерге тигізу үшін айтылып жатқан жоқ. Бұл іс біз барлығымыз бірігіп, осылай бір конкуренция сезіп, бір-бірімізден асуға тырысып, жұмыстарымызды жақсы атқару үшін жасалды. Енді кешіріңдер, әңгіме өте қызады, біз әлі сіздермен қанша күн бойы осы жерде әңгімелесеміз. Қазір байқап тұрсыздар, жаңбыр жауып жатыр, сондықтан да бізге тезірек үйге кіру керек, ертең ерте тұру керек. Сондықтан айта кетейін, ертең жаңа айттық тапсырмалар болады, оларға қазылар алқасы дауыс береді, сонымен қатар көрермендер SMS жүйесі арқылы екі командаға дауыс береді. Сондықтан өздеріңіздің сүйікті көрермендеріңіз де бұл жерде барынша атсалысулар керек. Сөйтеміз, әмин. Онда сәттілік ертең баршаңызға. Рахмет. Білмеймін ертең қалай болады, бірақ менің ойымша енді мен істеймін оны. Олар мықты команда деп ойлаймын негізінде, бірақ намысты қолдан бермейміз ешқашан да. Құлағанша күресеміз ғой. Жігіттер, 20 минут уақыттар